Саламатсыздар ма құрметті көрермендер, 8-ші сынып геометрия 490 бойынша жиынтық бағалауға арналған тапсырмаларын мынандай бір тапсырмаларын орындап көрейік. Бірінші есебі AB кесіндісінің ұзындығы 10-ға тең. Егер A 5-те Y болса координатасы және B-ның координатасы -3-те 4 болса, Y-дің мәнін табыңыз. Сонымен тауып көрейік. Бізде AB квадрат формула бойынша bx минус ax квадрат қосылған by минус ay'ның квадраты. Осы формуланы пайдаланамыз. Екі нүктенің ара қашықтығын формуласын. Bx деген b-ның x-і, ax деген A'nın x'i, B'y degenim B'nın y'i, A'y degenim A'nın y'i. Sonra orna koyayımız. B'x minus A'x. Birinci oğun jağın jazayın. Minus 3. Minus 5. Kvadrat kosılgan. B'y 4. Минус y-ның квадраты тең AB дегеніміз 10-ға тең етін. 10-ның квадраты. Сонымен бірінші жақшада минус 3 минус 5 дегеніміз минус 8. Минус 8-ның квадраты 64. Қосылған. Екі өрнектің айырмасын квадраты. Бірінші өрнектің квадраты 4, 4, 16. Минус 2 еселінген бірінші өрнек пен екінші өрнектің көбейтінісі. 4 y 12-ге көбейтсек. 8 y болады. Қосылған y квадрат. 10-ның квадраты 100-ге тең. 10 көбейту 10, 100. Ықшамдайық. Және y квадратты бірінші жазайын. Минус 8 y. 64-ке 16-ны қоссақ 80. Минус 100 болады. 100-ді қарама қарсыстан бөлмін. Теңдіктің сол жағына ауыстырамын. Сонда y квадрат минус 8 y. Минус 20 тең 0. Квадрат теңдеу шықты. Квадрат теңдеу бізде жалпы түрде ax квадрат плюс bx плюс c тең 0 болса, бірінші дискриминант табамыз. Дискриминант b квадрат минус 4ac. Табайық сонымен. Дискриминант бізде минус 8-дің квадраты минус 4, a-мыз 1-ге тең, және c-мыз минус 20-ға тең. 64 қосылған 80 болады, тең 144. 144 дегенім 12-нің квадраты және 0-ден үлкен. Және егер дискриминант бізде 0-ден үлкен болса, x бірінші екінші түбіріміз бізде минус v плюс минус түбір асты дискриминант бөлінген 2 болады. Сіздер формулаларды жазбай қойсаңыздар болады. Мен түсінікті болу үшін жазып отырмын. Сонымен бізде x 1, 2 тең болып тұр. Минус v, минус 8, демек плюс 8 болады. Плюс минус түбір асты дискриминант. Түбір асты 144-тен 12 шығады. Өйткені 12-нің квадраты 144-ке тең. Бөлінген 2, а-мыз 1-ге тең. Бөлінген 2 демек. 2 түбір бар. Бірінші 8 қосу 12 бөлінген 2. 10-ға тең болады. Екінші түбіріміз 8 азайту. 12 бөлінген 2 минус 4. Минус 4 текке бөлсек минус 2. Сонымен бізде белгісіз ay-ге-тін ол не 10 не минус 2 болуы мүмкін. Демек жауабын жазсақ болады. Жауабы y. Біз мұнда x деп қойыппыз, бізде y болу керек мына жерде. Сонымен y тең болуы мүмкін. Бірінші жағдайда 10-ға, екінші жағдайда y-ге тең болуы мүмкін минус 2-ге. Орнына қойып тексерсек те болады. Егер мұнда мына жеріміз 64 шығатын түсінікті. 4-тен 10-ды азайтсақ 6, 6, 6, 36.
тең 100-ге болады. Минус 2-ні қойсам, минус пен минус плюс болады да, 4-ке 2-ні қойсақ 6, 6, 6, 36, 64-ке қойсақ 100 шығады. Демек дұрыс таптық. Екінші есеп, AB центр O нүктесі болатын шеңбердің диаметрі. Егер A және B нүктелерінің координаталары сәйкесінше A'nın koordinatası 5'ten 0, B'nin koordinatası 3'ten minus 8 olsa, onda şengberin tengdeyin kurunuz. Sonra berilgen yazasın, ben bir desen şeşuğun yazayım. Sonra bizde A'nın koordinatası 5'ten 0, yani B'nin koordinatası 3'ten minus 8. Yani bizde şeңбер берілген, түсінікті ол үшін сызып қойсақ. Центр O нүктесі және AB дегеніміз бізде диаметр. Және бізде шеңбердің теңдеуі бізде x минус x 0 квадрат қосылған y минус y 0 квадрат тең r квадратқа. Бұл жерде r дегеніміз радиус. x 0 y 0 дегеніміз O нүктесінің координатасы. Сумын осы белгісіздерді табуға тырсайық. Бірінші x0, y0-ді табайық. x0 дегенім O нүктесі AB диаметрінің дәл ортасы демек. AB-ның ортасының координаталарын табуымыз керек ол үшін. AX-қа қосамыз BX-ті, бөлеміз 2-ге. Орын-орына қояйық, бізде 5 қосу 3 бөлінген 2 тең болады. 8-ді 2-ге бөлсек 4. y0 дегеніміз ay қосылған by бөлінген 2 орын-орнына қояйық. 0 қосу минус 8 бөлінген 2. Минус 8-ді 2-ге бөлсек минус 4. Демек O нүктесінің координатасы бізде 4-те минус 4 болды. Сонымен O нүктесінің координатасы бізде 4'te minus 4 болды. Енді радиус табуымыз керек. Ол үшін AB-ның ұзындығын табайық. AB деген формула бойынша түбір астында BX минус AX квадрат қосылған BY минус AY квадрат. Осы бізде түбір астында. Сонымен орын-орнына қояйық. 3 азайту 5-тің квадраты қосылған минус 8 минус 0-дің квадраты. Сонымен 3-тен 5 тастасақ 2, 2-нің квадраты 4, минус 8-нің квадраты қосу 64. Тең болады тұбырасында 68. Және бұны біз 4 көбейту 17 десек болады. Және 4-тен бізде 2 шығады. 2 тұбырасты 17 екен. Енді радиусты табу үшін AB-ны бөлеміз 2-ге, диаметрінің жартысына тең. Сонымен 2 тұбырасты 17 бөлінген 2, 2 мен 2 қысқарады. Тұбырасты 17-ге тең екен. Енді барлық керекті мағлұматтар таптық, енді формуланы пайдаланып шеңбердің теңдеуін жазсақ болады. Сонымен x минус 4-тің квадраты қосылған y
Formulada minus var. Y0'miz minus 4 et. Minus 1 minus plus bulat. Plus 4'ün kvadratı. Ten. Radyosumuz tübrası da 17'nin kvadratı oldu. Eğer tübrası 17'nin kvadratı da jibirsek, onda bizim formulamız x minus 4'ün kvadratı. Kosılgan y kosu 4'ün kvadratı. Ten. 17 oladı. Sonra bizde cevabın jasak boladı. Cevabı sonun formulası bizde x minus 4'ün kvadratı kosılgan y plus 4'ün kvadratı ten 17 oldu. Üçüncü esep. A, B, C, Ş, Bırşın töbelerin koordinataları A, 3, 4, B, 5, 8, S, 9, 6. A, B, C, Ş, Bırşın üçün birinci A, B, C, Ş, Bırşın türünü anıktanız. Ekinci B. BK medianın ekeni belgülü olsa, onda K nüktesinin koordinatalarını tabınız. Sışında A, B, C, Ş, Bırşın audanını tabınız. Sonra tavuk görek, tüsünükte olguşun sızayık. Сомен А, Б, С, Ш, Бұрша. Бірінші қабырғаларын ұзындықтарын табайық. А, Б қабырғасын ұзындығын табайын. Түбірасында бұның сәкес координаталарын, А-ның сәкес координаталарын азайтып, квадраттап қосуым керек демек. 5'ten 3'te azaytam, 13'e azaytabilirim. 2'nin kvadratı. Kosılgan 8'den 4'te azaytam. 4'ün kvadratı. 2'nin kvadratı 4. 4'ün kvadratı 16. Kosılsak tübrasında 20 oladı. Demek abu tübrasında 20 katem oldu. Yani bıtsını tavayık. Sının sakes koordinatlarından bunun sakes koordinatlarını azaytıp kvadratta kosam 9'dan 5'te azaytam. 4'ün kvadratı oladı demek. Қосылған 6-дан 8-ді азайтам, минус 2-нің квадраты. Сонымен 4-тің квадраты 16, минус 2-нің квадраты 4 қоссақ, түбірасында 20 болады. Келесі атсында ұзындығын табасылайық. Қазірдің өзінде біз 3 бұрыш тең берілекен айталамыз, өйткені қабырғасының ұзындықтары тең болды. Атсыны табайық. Түбір астында 9'dan 3'te azaytam 6'nın kvadratı. Қосылған 6'dan 4'te azaytam 2'nin kvadratı. 36'a 4'te olsақ түбір асты 40 болады демек. Сонымен ұзындықтарын таптық. Және бірінші сұраққа жауап бере аламыз. Бізде А, Б тең болып шықты Б, С-ға. Демек бұдан. Бұдан шығатыны 3 бұрыш А, Б, С. Тең бүйірлі болды. Тең бүйірлі үш бұрыш демек. Бүйір қабырғалары абы мен бұтсы. Екінші сұраққа жауап берек. БК медианы екені белгілі болса, онда К нүктесінің координаталарын табыңыз. БК медианасын жүргізейік. Атсы бұны, атсы қабырғасын ортасымен қосамыз. Сол кезде бізде медиана болады. Бізде 3 бұрыш тең бүйірлі, сондықтан БК әрі медиан, әрі бисектрис, әрі биіктік болады. Енді К нүктесінің координатасын табайық. К бізде АЦ нүктелерінің ортасы демек, АЦ кесіндісінің ортасының координатасын табамыз. КХ-ті табу үшін АХ қосылған СХ бөлінген 2 болады. Сонымен AX дегенің менде 3 қосу 9, SX бөлінген 2, 12-ні 2-ке бөлсек 6. KY-ті табайық енді. AY қосылған SY бөлінген 2. Сонымен 6 қосу 4 бөлінген 2, 10-ді 2-ке бөлсек 5. Демек бізде 2-ші сұраққа жауап бере аламыз. Басы
K nüktesinin koordinatası bizde 6'da 5 oldu. Şimdi A'dan tavayık. A'dan tavuğu için biz BK kesintisinin uzunluğunu tavayık. BK ten boladı tövür astında. K'nın x'nan A'nın x'ni azaytamız. 6'dan 5'ni azaytamız. 1'den kvadratı kosılgan 5'ten 3'ni azaytamız. 5'ten 8'ni azaytamız. Minus 3 eken. Minus 3'ün kvadratı. Sonra 1'ün kvadratı 1. Minus 3'ün kvadratı 9. Kossak 10 bolat demek. Burası da 10'a ten bol BK'nın uzunluğu. Şimdi bizde A'dan degenimiz 3 burçtan A'dan 2 deyen 1. A'cı köbütülgen BK bolat. BK bizde her median, her büyüklük, her büyüklük ise. Şimdi A'dan tavayık. S orna koyayık. 2 deyen 1. Көбейтілген төбірасты 40 атсы. Көбейтілген БК төбірасты 10. Төбірасты 40-ты 4 көбейті 10 десек болады. 4 көбейті 10. Және 2-ден 1 барабында. Және төбірасты 10. 1 төбірге алып көбейтсек болады. 4-ден 2 шығады сол кезде. 2-ден 1 көбейті 2. Tövrasında 10 köbeti 10 kaldı. 2 min 2 kıskaradı. 10 köbeti 10'dan tövrasından 10 çıkadı. Demek ki. Audanı 10 kvadrat birlik keten boldı. Sonmen 3-cü sırağa da cevap bere alamız. Sısına ES audan bizde 10 kvadrat birlik boldı. Sonra belirgen tapsırmalarda orındadık. Tındağınlarınıza rahmet. Sağ olunuzlar.